Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Біріккен Араб Әмірліктеріне ресми сапар аясында осы елдің іскер топ өкілдерімен кездесті. Жиында президент екі елдің бизнес байланысы жанданып келе жатқанын жеткізді. Оның жарқын көрінісі ретінде Астанадағы Абу-Даби Плаза орталығын айтты. Сондай-ақ елбасының қатысуымен түрлі саладағы ынтымақтастықты нығайтуға сеп болатын маңызды құжаттар бекіді. Толығырақ Сәкен Сейітханұлы баяндайды. Ел президентін Біріккен Араб Әмірліктері басшылығының жылы қарсалуынан сапардың сәтті басталғаны аңғарылды. Тіпті әуежайда шағын кеңес өтіп, алдағы шаралардың достық шырайда өтетіні сезілді. Көп күдірмей Нұрсұлтан Назарбаев Әл-Мушриф сарайына келді. Абу-Дабидің тақ мұрагері, Біріккен Араб Әмірліктері қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысының орынбасары Мұхаммед бен Заид Әл-Нахаян президентке зор құрмет көрсетті. Кеңейтілген құрамдағы кездесуде көбістің көбесі сөгіледі. Мұнда қос тарап та ұстанымдарын барынша ашық ұсынады. Бұл ретте Қазақстан мен әмірліктер елінің мүдделері бір арнада тоғысты. Сауда экономика, инвестиция, энергетика және мәдени гуманитарлық салаларда екі ел қатынасты ширатады. Қазақ елі тәуелсіздік алғаннан бері елбасы бірнеше рет Біріккен Араб Әмірліктеріне келіп, екі елдің қатынасын мықтауға күш салды. Нәтижесі көңілге қонымды. Өткен жылдың 11 айындағы көрсеткішке көз салсақ, алыс-беріс 326 миллион долларға жеткен. 2015 жылмен салыстырғанда 216 миллион долларға артық. Байыпты байланыстың биігі бұл емес. Алдағы уақытта серіктестікке серпін қосылады. Дәлел кеңейтілген жиын соңында экспо көрмесіне қатысты. Және инвестициялық даму, туризм салаларын қамтитын маңызды құжаттарға қол қойылды. Меморандум іске асу үшін қос тарап қол жеткен уағдаластық бойынша қарекет жасайды. Еліміз егемендік алғаннан бері Қазақстанға Біріккен Араб Әмірліктерінен келген инвестиция көлемі 2 миллиард долларға жуықтады. Сәйкесінше, елімізде ауыл шаруашылығы, металлургия және энергетика салаларында бірлескен 200-ге жуық кәсіпорын жұмыс істейді. Келешекте инвестициялық жобалар еселенбек. Өйткені, бүгін елбасы Калатрава Грейс Корпорейшн басшыларымен кездесті. Бұл жылжымайтын мүлікке инвестиция салып жүрген әлемдегі ірі компанияның бірі. Енді холдинг Астанада екі ірі жобаны жүзеге асырады. Оның бірі жабық сулы жасыл желек жол болса, екіншісі Астана Спорт Сити орталығы. Из всех, что вы показали, вот эта высотная башня будет, договорились, да? Экспо Дубая будет. Университет вы сделали, да? То есть все вот эти проекты будут осуществлены. Қазақстандағы тұрақтылық пен инвестициялық ахуалды шетелдік кәсіпкерлер жақсы біледі. 25 жылда елімізге 265 миллиард доллар инвестиция тартылған. Мұны Нұрсұлтан Назарбаев әмірліктердің іскер топ өкілдерімен кездесуінде айтты. Қазақстан жан-жақты инвестициялық қолдау көрсетуде. Мәселен, инвесторлар корпоратив табыс жер салығынан 10 жылға босатылады. Мүлік салығынан 8 жылға босатылады. Қазақстанның инвестиция және даму министрлігі барлық инвесторлар үшін бір терезе қағидаты бойынша 300-ге жуық қызмет түрін көрсетеді. Біріккен Араб Әмірліктерінің кәсіпкерлері Қазақстанда жұмыс істеуге дайын. Себебі бізде инвесторға барлық мүмкіндік бар. Тіпті әмірліктер елінің азаматтары Қазақстанға визасыз келе алады. Және олар Қазақ елінің Европа мен Азияны жалғап тұрғанын жақсы біледі. Ал ол үлкен нарыққа төте жол. Қазақстанда 10 арнайы және 20 индустриялық аймақ жұмыс істейді. Экономика аймақтары үшін тиісті жеңілдіктер жасалған және рұқсат беру рәсімі оңайтылған. Мемлекет индустриялық аймақтарда қажетті инфрақұрылымды өз саласынан қамтамасыз етеді. Қазақстанды Араб Әмірліктерінің индустриялық аймақтар жұмысы жөнінде тәжірибесі қызықтырады, біз әлі күнге дейін үйренудеміз. Біз осындай аймақтарды Біріккен Әмірліктер компанияларының басқаруына беруге дайынбыз.
Осы жылы Астана Экспо 2017 көрмесі өтеді. Оған Біріккен Араб Әмірліктерінің өкілдері де белсенді түрде қатысады. 2020 жылы Дубай қаласында дүниежүзілік Экспо көрмесі өтеді. Оған Әмірліктер елі әзірлікті бастап жатыр. Сондықтан олардың біздің елге келіп тәжірибе жинақтауына жол ашық. Оны мен бірге әлем бойынша мұнай шығарудан 8-ші орын алатын ел алдағы уақытта шикізаттық өнімнен алшақтауды көздейді. Өйткені жарқын болашақ инновация мен білімде. Осы қағида негізінде ертең Абу-Даби қаласында 10-ші дүниежүзілік болашақтың энергиясы саммиті өтеді. Оған қазақ елінің көшбасшысы қатысады. Сәкен Сейітханұлы, Әлібек Әлиев, Дулат Ентебеков, Хасен Омарқұлов және Алмас Омарғалиев. Президент Теле радио кешенінің көмегімен Хабар 24 Абу-Даби.